Ассаламу алейкум. 24 кезет арнасында компания жаңалықтары, оны мен таныстыратын Асаубек Айымбетов бүгінгі хабарымызда. Табыс бар, ал ақша қайда? Екінші деңгейлі банк активтері бір айда 3%-ға кеміді. Бұл не, тенденция ма, әлде қаржылық айламал ма? Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытының екінші ғұмыры. Ұзаққа созылған жоспарлы жөндеуден соң зауыт өз жұмысын жандандырды. Бұл бензин сапасына септік ете ме? Қазақстандағы екінші деңгейлі банктердің активтері жыл басынан бері 3%-ға азайды. Жыл басында көрсеткіш 18 триллион 230 миллиард теңге болса, сәуір айындағы деңгей 17 триллион 877 миллиард теңгені көрсетті. Айырмашылық қандай? Тағы да 17 триллион теңге деңгейі әрине көрсеткіш жаман емес, бірақ өткен жылдың соңында екінші деңгейлі банк активтері 18 триллион теңгеге жеткен еді. Салыстырмалы түрде 1 миллиард теңгеге аз. Банк портфеліндегі жыл басындағы және қазіргі көрсеткішті салыстырсақ, борышты портфельдегі үлестің азайғанын көреміз. Бұл банктен қарызға ақша алушылардың азайғанын көрсетеді. Сонымен қатар, қоқыс аталып кеткен активтер үлесі де кемеген. Бұл банк үшін жағымды жаңалық болары анық. Міндеттемелер мен салымдар деп аталатын тарауда өзгерістер айтарлықтай. Осының аясында депозит құрылымына көз жүгіртсек, шетелдік валютадағы жеке тұлғалардың жинақтары сәл ғана өскен. Соған қарамастан пайыздық мөлшерлеме 3%-ға дейін азайды. Жалпы алғанда банк секторының таза табысы 45 миллиард теңгеге кеміген. Бірақ сарапшылардың пікірінше бұл уақытша құбылыс. Аталмыш бағыт бойынша ұлттық банктің басты мақсаты екінші деңгейлі банктердің борышты портфелінің жұмыс істемейтін 10% қарызының арнаулы көрсеткішіне қол жеткізу. Осы есепшоттың өзге тараулары бойынша теріс түрдегі сальдоны қысқарту. Бұл сальдо қызмет импорты мен шетелдік инвесторлар табысының азаюынан пайда болған. Инвестицияларға тоқталсақ, банкаралық депозиттер нарығы сәл пәл кем көрсеткіштерге ие болған, яғни 20%. Банктер өтімпаздық көрсеткішінде осалдық танытып, бір-біріне ақша аударуда аздаған жетіспеушіліктер қалыптасқан, бірақ банктердегі қаржылық жағдай ұлттық қордың қаражаты есебінен сауықтырылады. Өйткені қордан банктің нарықтан таландыру мен жандандыруға 2 миллиард долларға жуық қаражат бөлінді. Бұл жоғарыда аталған барлық кемшіліктердің орнын толтырары сөзсіз. Жеңілдетілген автонесие бағдарламасын жүзеге асыруға 20 миллиард теңге бөлінді, ал ипотекалық салымдарды қайта қаржыландыруға 130 миллиард теңге қаражат қарастырылды. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша 680 миллиард теңге қаражат бөлінсе, жыл басынан бері оның 43 миллиард теңгесі игеріліп қойды. Банктер ұлттық қор есебінен қаржыландырылып жатса, рейтингтік агенттіктер өз бағалауларын беруге асық. Рейтингтік агенттіктер қаржы институттарының рейтингтерін төмендетуге әзір. Бірақ қаржы нарығындағы оң көрсеткіштер барлық қиындықты шешуі бек мүмкін. Еске салайық, Moody's агенттігі Еуразиялық банктің ұзақ мерзімді рейтингін төмендеткен болатын. Оған себеп капитал жеткілікті деңгейінің төмендеуі. Сарапшылардың пікірінше қиындық тудыратын активтер деңгейі 65 миллиард теңге деңгейіне жетті. Бұл өз капиталының 98%-ын құрайды. Жоғарыда аталған банктік есеп қисап, активтердің уақытша төмендеуі немесе тенденция екенін аңғартады ма? Өткен жылдың басынан бері екінші деңгейлі банк активтері 1 триллион теңгеге артқан еді. Сондықтан Қазақстанның банктік секторынан жақын күндері жағымды жаңалық естіп қалуымыз ғажап емес. Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытының жаңа тынысы зауыт наурыз айының соңында басталған жоспарлы жөндеуден кейін жұмысын қайта жандандырды. Хабарланғандай, бастапқы мұнай өңдеу қондырғылары іске қосылып, жұмысшылар тауар өнімдерін өндіруге кірісті. Бұдан бұрын хабарланғандай, Шымкенттің мұнай өңдеу зауытының модернизациясына қосымша 400 миллион доллар бөліп, 900-ге жуық маман еңбекке тартылады. Бұдан өзге көрші Қытай елі миллиард доллар инвестиция құймақ. Мұндай меморандумға Қазақстанның даму банкі мен Қытайдың Эксимбанк арасында өткен жылы қол қойылған еді. Инвестиция зауытқа экологиялық жанармай өндірісін жандандырып, жылына 6 миллион тонна әлеуеттіліктегі жобаға айналуға көмегін тигізеді. Атап айтқанда, бұл шикізатты алдын ала гидротазалау блогымен изомерлеу, RFCC ауыр қалдықтары катализденген крекингі және PrimeG катализденген крекингінің жанармайды гидротазалау бойынша қондырғылары. Бұл қондырғылар К4, К5 санатындағы мотор жанармайларын шығарады, өңдеу әлеуетін арттырады. Жанармай тапшылығын болдырмау үшін мұнай өңдеу зауытының қорында қажетті деңгейдегі мұнай өнімдер жиналған. Яғни 88 мың тонна тауарлы мұнай өнімдері, оның 32 мың тоннасы бензин, ал 30 мың тоннасы дизельді жанармай отыны. Компания жаңалықтарымен таныстырған Асаубек Айымбетов 24 кезет арнасында келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.